2016 жетсулықтар үшін айрықша табысты жыл болды. Облыс халқы 2 жыл бұрын елбасы берген 16 түрлі тапсырманы мүлтіксіз орындады. Экономиканың сан саласында нәтижелі істер атқарды. 2017 жылғы міндет сол қарқынды сақтап, жаңа жолда міндеттерін абыроймен орындау. Бұл туралы бүгін өзінің есептік кездесуінде Алматы облысының әкімі Амандық Баталов айтты. Жылдық қорытынды жиынға Қазақстан Республикасының ішкі істер министрі генерал-полковник Қалмұханбет Қасымов пен Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің мемлекеттік инспекторы Жайсаң Ахмет қатысты. Жылдық есеп, атқарылған істер кесек, жиын алды көрмедік көрсеткіштер мен мұндалап тұр. Жетсулықтар табысын триллионмен есептейтін болған. Аймақтық өнім 2 триллион 179 миллиард теңге, өзіндік кіріс 140, инвестиция 529 миллиард. Ел қамбасына 1 миллион тоннадан аса астық құйылды. 125 балабақша, 9 мектеп, 1 миллион 253 мың шаршы метр тұрғын үй салынды. Бас аяғы 558 шақырым жол жөнделді. Өзгесін термелемегенде. Тер төккен елдің тұрақтылық кепілі тәуелсіздіктің арқасы дейді Амандық Баталов. Алдымен 25 жылдағы жетістіктерге тоқталды. Өнеркәсіп өндірісінің, ауыл шаруашылығының, шағын және орта бизнесінің көлемі еселеніп артты. 8 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй, 700-ге жуық әлеуметтік объектілер іске қосылды. Батыс Европа, Батыс Қытай, Алматы, Талдықорған ірі автомагистральдар, жеткен Харгос темір жол салынды. Қытаймен шекарада Харгос шығыс қақпа арнайы экономикалық аймағы құрылды. Жыл басы, жаңа жолдау жаңа міндет жүктеп жатқан шақ. Бірі индустрияландыруды жалғау, экспортқа бейім кәсіпорындар ашу. Облыста бұл тұрғыда орнықты іргетас дайын. Баталып, индустриалдық аймақтар ашуға барынша күш салып жатыр. Талдықорғандағысы дайын. Ендігі бесеуі бес ауданда құрылып жатыр. Өңір өркендеуіне қаражат құймақ инвесторлар да көп. Дені әлемдік нарықта белгілі. Maraven Food, Тяншань, Лукойл, Фарм Фриц, Бауман, Империя Фуд, тағы басқалар. Соңғысы Ирандікі. Қазақстан, оның ішінде Алматы облысы инвесторлар үшін жұмақ сынды дейді басшысы. Очень приоритетно, что здесь есть аким област Амандық Ғаббасович. Бастысы мұнда әкім бар. Амандық Ғаббасұлы айтқан сөзінде тұрады. Инвесторларға қолдау зор. Кей жерлердегідей қолдан жасалар кедергілер жоқ. 2015 жылы Бордақ алаңын ашқам. Енді мал басын 10 мыңға жеткізбекпін. Жамбыл ауданында ет өңдейтін зауыт салуды қолға алдық. 2020 жылға дейін 8,4 миллиард теңге инвестиция құюға дайынмын. Бүгінде индустриалдық аймақтардағы өндіріс 20%-дан жоғары, қауырт арттыруға қолқұлы жетсулық компанияларда көп. Бірі әлелік Дархан аяқ киім фабрикасы. Отандық әскери құрылымдарға аяқ киім тіккелі 15-ші жыл. Жылына 50-60 мың данатын. Береке индустриалдық аймағынан зауыт салғалы жатыр. Өнім көлемін 300 мың данаға жеткізбекші. 180 жұмыс орнын ашпақ. В целом область просто шокирует своими показателями. Жалпы алғанда Алматы облысы жетістіктері орша айтқанда шоғаларлық. Олай деуім көрсеткіштер өсіміне көзілеспейді. Экономикада прогресс жоғары. Бізде өз үлесімізді қосқымыз бар. Әскери аяқ киімдер тігетін біз 500 миллион теңгеге. Енді зауыт салып өнім көлемін 5 есеге арттырғымыз бар. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы көмегімен облыста жеңіл өнеркәсіпті дамытпақпыз. Инвест ахуалы тұрақты өңірде өркендеуге талпынбаудың өзі бизнеске деген қиянат іспетті. Аграрлық сектор экономика драйверіне айналуы тиіс. Елбасының талабы. Облыста оған да негіз бар. Республикалық жалпы өнімнің 16%-ын беріп отыр. Есептік жылы тек қызылшадан 241 мың тонна өнім алынды. 25 мың тонна қант өндірілді. Жетісулықтардың алды 700 центнерден өнім жинады. Ирригациялық жүйелерді қалпына келтіру қолға алынды. Әкім Ислам Даму банкінен 33,7 миллиард теңге инвестиция тарта алды. Ақсу қант зауытына қаражат құюға қорықпас инвестор тапты. Көптеп көмектеп 10-12 миллиард теңге салғызбақшы. Мен басшы ретінде Ақсу қант зауытын жүргіздіртпей қоймаймын деді ел алдында. Қант қызылшасының егістік алқабы 9 мың гектарға дейін ұлғайып, 300 тоннадан астам өнім жинап, 30 мың тонна қант өндіруді жоспарлап отырмыз. Өткен жылғы қызылша қабылдаудағы қиындықтарды болдырмау үшін екі жинау алаңдары тағы да салынады. Біреуі Сарқан ауданының Қойлық ауылында, екінші Ақсу қант зауытының жанында. Бұл
заводты жаңа егін жинауға дейін іске қосуымыз қажет. Биылғы жылы Ақсу ауданда қант заводын қосады деп, сол жақсы хабарды естіп, соған қуанып қайтып бара жатырмыз. Бұл енді завод 10 жылдан бері істемей тұрған завод еді. Енді осы мына заводты іске қосып, жүргіземіз деп атыр, халқымыз боп қуанып жатырмыз. Амандық Ғабасовичтің айтылған сөзінде бір жалғаны не жоқ. Бұл кісі істің адамы, көрініп тұр. Айтқанымен ісінің бәрі жүзеге асырылып жатыр. 2016 жылы Сарқанд ауданында 2 сервистік дайындау орталығы ашылды. Ол да облыс бюджетінің көптеген қаражат бөлініп, ол шаруаларға көп үлкен көмек. Енді Амандық Ғабасовичтің осындай бізге көңіл бөліп тұрғанда, ол кісіні жерге қаратпаймыз деп біз уәде етеміз. Сарқанд ауданында себіліп жатқан қант қызылшасын дақылын алқабын 2 есеге көбейтеміз деп уәде аламын. Жақсы жаңалық болған емес. Биыл 1256 пәтерлі 98 үй қолданысқа беріледі. 5195 жер телімі жеке үй құрылысына дайындалады. Нұрлы жер аясында үй құрылысы мен инженерлік жүйелерге 17 миллиард теңге қаржы жұмсалмақ. Бұрын соңды 4 миллиардтан аспайтын. Ол олма. Мамырда Талдықорғанда табиғи газ тұтандырылады. Кешеуілдеп қалуы мүмкін құрылысты жандандыруға облыс әкімі көп күш салды. Еуропалық даму банкінен 4,6 миллиард теңге тарта білді. Елбасы Алматы облысын текке үлгі етіп жүрген жоқ. Мемлекеттік жеке әріптестікті дамытуда алдына аймақ салмай тұр. Биыл 60 жекеменшік балабақша ашылады. Қамту деңгейі 92%-ға жетеді. Ал апатты мектептердің саны 2018 жылы 100%-ға шешілмек. Қайсы бірін айтарсың, жоспар көп, орындалуына ел береке бірлігі кепіл. Жетісу жері киелі қонып, байлық пен берекенің, бақыт пен қуаныштың бесігі. Егер де біз халыққа жағдай жасап, қолдау білдірсек, шықпайтын белес, алынбайтын қамал жоқ. Біз бәріміз бірге елбасының салиқалы саясатының арқасында еңбек адамдарының қажыр қайраты арқылы алдымыздағы қойған міндеттерді орындап, басты мақсаттарға қол жеткіземіз деп сенемін. Ескі жылға есеп, жаңа жылға міндет. Тізбесі ұзын сонар. Жиын да ұзақ болды. Бірақ жинақы. Әкім бастыларын айтты, нақты нұсқау тапсырмалар берді. Қатарында кооперацияны жеделдету, азық түлік белдеуін нығайту, сауда саттықты өркениеттендіру, тұрмыс қалдықтарын өңдеуісін ілгерілету бар. Елде сұрағын қойып қайтты. Шамамен ауызша жазбаша 30 шақты сауал болды. Жарыс сөз өз алдына. Қысқасы, ел естігеніне де, әкім жұмысына да толық қанағаттанды. Еңбегі жана берсін деп тарқасты. Бағасы өте жоғары деп есептеймін. Істелген жұмыстың барлығы енді қыруар. Құрылыс жағынан да, өндіріс жағынан да, қай мәселені көтерсек те, жол мәселесін көтерсек те, мына кемкетік адамдарға деген қамқорлық, мектеп пен жағы, медицина саласына деген қамқорлық, осындай істелген жұмыстардың барлығы бүгін өте жақсы айтылды. Осыған жұрттың барлығы халық болып, ел болып бәріміз қуаныштамыз. Денсаулық мықты болсын, жетістікке жете берсін деймін. Тек жақсылық бола берсін. Гүлжанат Мақұлжанова, Жаслан Шынгенже, Айбек Ақшолақов, Жетісу телеарнасы.